Сәлем баршаңызға. Көпшіліктің сұраулары бойынша матаға салып пішуін көрсетіңізші деген еді. Мен көптен бері қағазға салып үйреніңдер деп үйреттім лекалды қалай дайындауын. Енді міне бүгін сіздерге матаға қалай салып пішу керек, қалай бүктеу керек, борысын қалай қою керек, солардың бәрін көрсетемін. Мұқият соңына шейін көріңіз. Туған туыс бауырларыңызға да жіберіп отырыңыз. Қазірше пішуін көрсетіп тұрмын. Келесі видеода мен оның тігуін көрсетіп саламын. Қазір сіздерге тікелей матаға салып пішуін көрсетемін. Біз велюр алдық. Велюрдың шеті айланып оралып қалған болады. Әр уақытта біз оны кесіп тастаймыз 1 сантиметрден. Мінекей борысы жоғары қарай жату керек, әдемі көріну үшін. Мұны қайттан төсеп алдық. Енді біз осы төсегеніміздің ұзындығын аламыз, көйлегіміздің 140. Енді біз бұны екі бүктейміз, және бүктейміз бұны үстінен мына шетін алып, мына шетіне біз бірдестен алды, артын пішетін боламыз. Мінекей үстіп оңай пішесіздер. Қазір мен 140-та алып отырмын, ұзындығын салып алдық, оны көзіміз жеткізу керек, қырқып алдық бұны. Мені осылай біз жақсылап екі бүктеп, ар шетінен бер шетін былай қарай, сөйтіп басынан бастап пішеміз. Бүйтіп қараған кезде біз лекал дайындап алып салдық. Бұл үлкен размер болатын, сборкасы өте көп болған. Біз осы жерден сызып, қолтығын тағы да 3-4 сантиметр ішке қарай алып жібереміз. Өткен үлкен размер болғаннан кейін қолтығының асты дәу болып тұр. Міне қазір қырқамыз, өз көрініп тұр. Мен 4 сантиметрде алдым. Осылай қырқып аламыз. Бер шетінен қырқып алайық. Қолымыз айқасып кетейін деп жатыр. Міне осылай кесіп аламыз. Қарап тұрсаңыз, бізде алды да, арты да бірдей 3 бұрыш өте әдемі болып тұр. Енді біз бұның кеудесін көреміз салып. Біз бұның лекалын дайындап алғанбыз. Сіздерге мен үйретіп жатырмын ғой, лекал дайындау керек деп. Мінекей алып бүктеп қоямыз. Міне жерден қалған матасы бір 65 сантиметр еді, жоғары қарап тұрады борысы. Қазір осы жерден біз жеңді аламыз. Ол үшін екі бүктейміз. Жеңіміз біздің 22 болған. 22-ке тұрақты біз 2 сантиметр қосамыз, 1 сантиметр запа саламыз. Мені көріп тұрғандай осылай салып алдық. Жетпесе сәл созыңқырап төсеп аласыздар. Енді ұзындығын алып, ширинасын салдық. 22, 24 деп 25 сантиметр болды ғой. Енді жоғар жақтан төмен қарай біз 16 сантиметр аламыз. 16 сантиметр алып, жоғар жақтан сөйтіп белгілеп сызып аламыз. Біз бұл жерден жеңнің лекалын дайындаймыз. Көріңіз, қолыңыз жаттыққаннан кейін матаға салу оңай болады. 60-62 сантиметр алдық. Енді бағанағы белгілеген 16 сантиметрімізден сызып аламыз осылай. Мінекей, қазір линейкамен сызып, осы жерге ширина рукаваны сап қойғанбыз. Көріңіз, мата қалай жиылады. Осындай жиылып, бірдесе матаға сағанда ыңғайсыз болып тұрады. Сол үшін лекал дайындап алсаңыз, үстінен қоясыз да ала бересіз. Просто мен мынаны сіздерге тікелей матаға қайтып салуын көрсетіп жатқаным. Бұл менің шәкіртім пішіп жатыр. Міне, енді біз сантиметрдің көмегіменен осы жең жоғар жағын біз бөліп саламыз. Міне қақ ортасын салдық. Енді мына жер тағы да бөлеміз. Сантиметрмен бөлеміз, ойман бөлмейміз, белгілеп алдық. Енді төмен жағында тура солай белгілеп аламыз. Міне енді жоғар жақтан біз 2 сантиметр көтереміз. Нерден 2 сантиметр дәл ортасынан
Енді қосып жұмырлап қосып аламыз доғалдап. Енді төмен жағын 1 сантиметр алып төмен қарай түсіреміз да, бұны да сызу сызыққа параллельно сызып алып кішкентай жұмырлап қоямыз. Енді орталарын осылай әдемелеп қоса саламыз. Мінекей тура үстіп сызып қырқып аласыздар. Көрдіңіздер, сәл қиындау болады, но бір-екі пішкені кейін қолдарыңыз жаттығып кетеді. Негізінде сол лекал дайындабаған өте тиімді. Міне белгілеп алдық. Енді анау төменгі жағын белгілейміз. Міне әдемелеп сызып алайық. Бұл матаға салу сәл қиындау болады мелманан. Ол үшін ана бұрқырап қалған мел асақ тіптен жақсы. Енді жеңнің ұшын біз 13 деп аламыз. Біз қазір осы кеңдікпенен ала салмақшымыз. Өйткені жеңнің ұшында сборка қоямыз 5-6 сантиметрден. Өте әдемі болады. Бұл өйткені помбарқыт дейді, велюровый ғой. Мінекей енді бүктеген күйі біз осылай сызамыз, сөйтіп қырқып аламыз. Жеңді осылай әдемі қылып біз, көрдіңіз, қайта-қайта андай тик келсең, жиылып қала береді. Міне тура үстіп, қырқып, пішіп алатын боламыз, қыздар. Мұқият қарасаңыз, өте оңай, жеңіл, бірақ біздің матамыз сәл қиындау мата, велюр, жұмсақ, жылжып кете беретін мата. Міне тура үстіп, сызып алған жерімізден біз қырқып аламыз. Міне көрсеңіз, өте әдемі шықты. Мына бұрышын қырқып алам. Міне жеңді қырқып алдық. Енді жеңнен қалған жерінен біз мынау лекалды қойып кокеткасын аламыз. Алдына 2-3 сантиметр қалдырдық. Түйме қоямыз біз. Міне бұны да үстіп жайлап сызып аламыз, белгілеп, сөйтіп қырқып аламыз. Анау астыңғы жағын қалған жерден лекалды қойып, арқасында тура осы бір лекалманан кесіп, қырқып аламыз, пішіп аламыз. Міне енді қырқып аламыз. Мына жер қосу керек, тіке қып, 2 сантиметр түймемізді ғой. Енді кесеміз. Мінекей тура осылай кесіп аламыз. Бұл мойыны қазір енді иығын кесеміз. Иығы бізде 13 болған, 13 сантиметрімізді. Міне тура осылай лекалды қойып, сызып, кесіп аласыздар. Енді үш бұрышымызды кесіп аламыз. Көрсеткендей, бірақ үш бұрышын сәл үш жағын біз 4 бұрыштау қып кесіп аламыз. Аз мұқият байқап көріңіздер. Өйткені ішке қарай ол қайтарылады. Міне тура осылай пішіп алдық. Енді анау төменгі жағына о жерден біз арқа бөлігін аламыз. Лекал қойған жақсы, матаны өзін қойсақ, оны төсеуі қиындау болады. Міне тура енді бұл жаққа сапасы қоймаймыз, қыздар. Тақап аламыз, бірақ мойнын 3 сантиметр қып алуымыз керек. Біраз түсіріп сиятындай қып алайық. Міне арқасы бізде 3 сантиметр болады. Сол 3 сантиметрмен ыңғайлап сызып аламыз. Или бірдесен лекалдарыңызды дайындап алсаңыз да болады. Міне қазір туралап алайық 3 сантиметрімізге. Енді осылай сызып аламыз. Мінекей сызып алып, тура осыны кесіп аламыз. Міне матаға салып пішу деген осы. Осылай пішіп үйреніңіздер. Енді төмен қарай жаңағы сегіз амаймыз, көрдіңіздер. Мен 3 сантиметр қып алып отырмын бұлай. Қазір кесіп көрсетемін. Міне өте әдемі шықты. Бұл 3 метрлік мата еді.
Міне оп-оңай шықты. Қазір кесіп алып сіздерге көрсетемін. Міне сызған жеріміз, енді кесіп аламыз. Міне қыздар, осылай оңай үйренесіздер. Онлайн сабағым бар, үйренем десеңіздер, онлайн арқылы Қазақстан бойынша үйретіп жатырмын. Қазір кезде жеңілдікпен 15 мыңға үйренесіздер. Жеке WhatsApp-ыңыз арқылы онлайн сабақты жіберіп отырам. Таңертең 7-ден 9-ға шейін байланыста жүремін. Түсінбеген жерлеріңізді түсіндіріп көрсетіп отыратын боламын. Міне мына жақты енді 3 бұрыш қып аламыз. Мына тіке алмаймыз, 3 бұрыш қып міне сызып алдық. Өте әдемі болды. Керемет. Міне осыны енді алды артында міне алдын ашып көреміз. Енді алдын қырқып алуымыз керек. Жаңа түймесі бар ғой, бүтін шықты біздікі. Алдын қырқып, осы алдына біз 4 сантиметрге дублирен жалғаймыз. Қатқылдау болып тұру керек, түйме қадайтын жеріміз. Міне тура осылай оп-оңай пішесіздер. Міне көрсеңіз, екі-екіден бүктеген кезде енді анау көйлектің етегін қойып көреміз. Қарап тұрсаңыз, біраз кеңдеу болып тұр. Осы кең жерлерін бәрін сборкалап, осы жерге тура бұрышын тұсына үстіп жиып тіге саласыздар. Көрдіңіздер, тігіп болған тігісінде көрсетем, одан кейін дайын көйлекті көресіздер. Мені тура үстіп, бірінші осы жерін тігіп аласыздар. Ең бірінші кеудесін тігіп алу керекпіз. Енді жеңнің алдыңғы жағын ойып аламыз. 1 сантиметрдей ойуымыз керек. Мен тағы 2 сантиметрдей екеуін бірдей ойдым. Біздің жеңіміз проймасына тура келмей қалатын болды. Сол себептен енді алдым 1 сантиметр ойып аламыз.